Бүгінде сенім хатпен автокөлік жүргізу таңсық емес. Егер кезінде қажетті құжаттарды нотариус арқылы куәландыратын болса, қазіргі уақытта көлік құралдарын сенім хат бойынша басқаратын адамдарды тіркеу рәсімін оңайлату мақсатында электрондық үкімет порталы арқылы тіркеуге болады. Жаңа қаулыға сәйкес, 20 қазанға дейін көлік құралын тіркеу туралы сенім хатты тіркеу қажет. Согласно новому закону. Жол қозғалысы туралы жаңа заң талаптары бойынша Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысына сәйкес көлікті қолдану мен уақытша иеленіп және оны пайдалану үшін тіркеліп есепке тұру бекітілді. 2014 жылдың қазан айынан бастап көлік құралдарын сенімхатсыз басқаратындар әкімшілік кодекстің жол қозғалысына қатысты ереже бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылып 2-1 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 926 теңге айыппұл төлейді. Көлік басқаруға арналған сенімхат кез келген жағдайда тіркеу емтихан бөлімшелерінде немесе мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында тіркелуі тиіс. Ол үшін электрондық үкімет сайтында және электронды сандық үлгідегі қолы болуы тиіс. При регистрации көлік құралын сенімхатпен басқару дәстүрлі түрде халыққа қызмет көрсету орталығында көлік иесімен сенім берілген тұлға қатысу керек, яғни сенімхат қарапайым түрде есептен шығарылады. Құжаттарды нотариус растағаннан кейін тіркеу жүргізілер алдында тиісті құжаттарымен сенім берілген тұлғаның қатысқаны жөн. При обращении в ЦОН требуется. Халыққа қызмет көрсету орталығы көлік иесінен сенім берілген тұлғаның төлқұжаты және техникалық төлқұжаты талап етіледі. Осы мәліметтер ақпараттық жүйеде қаралып, жүзеге асады. Егер барлық кезеңнен кедергісіз өткен сенімхат тіркеуге алынады. Тіркелу тегін жүрет және 1 сағат уақыт алады. Осы уақыт аралығында сенім берілген тұлға туралы мәліметтер, айыппұлының бар жоғы, заңды түрде жауапқа тартылмағандығы, көлік иесінің іздеуде бар жоғы тексеріледі. Бұл жаңашылдықтың тағы бір артықшылығы, электрондық үкімет порталы арқылы үйде отырып-ақ тіркелуге болады.